Бурратта дайындаудың қыр-сырын үйренгіңіз келсе, менің мастер-классыма қатысыңыз. Ең бастысы, сыр дайындап үйренемін деген ниетіңіз болса болғаны. Жалпы, адамның ойына өзінің қолынан келетін іс қана кіреді. Сондықтан бойыңыздағы қорқыныш болса сейілтіп, бурратта дайындаймын деген ойыңызды ертеңге қалдырмай, бүгін жүзеге асырыңыз. Көріп тұрғаныңыздай, бурратта дайындау өте оңай, тек қана қолдың ептілігі қажет. Өз қолыңызбен бурратта дайындап, итальяндық сырдың дәмін татыңыз. Әбден қолыңызды жаттықтырып алғаннан кейін оны табыс көзіне айналдырыңыз. Бурраттаны дайындап үйрену ешқашан да кеш емес.